мынау жаңадан ашылып жатқан мешітімізді осы халқымыздың игілігіне жарастыра көр. Алладан рахмет, пайғамбарымыздан шапағат болғай. Аллаху акбар. Облыстың өмірінде мешіттер салуға үлкен бет бұрыс байқалады. Бүгінгі күні облыс көлемінде 138 мешіт бар екен. Жақында облысымызға президент аппаратының қысқасы жерлесіміз Тола халқы бұрақты келіп, ақсақалдарының ғасырды президентінің кеңсіктен Оның ішінде көрнектің алында қоғам қайраткерлері бар. Кешегі 18-19 ғасырда өмір сүрген аса көрнекті ақын жазушылар Толстой, Тургенев, Пушкин, Карамзин, тағы басқа да орыс ойшылдарының мұсылмандығын аса құрметтеп өткені кездейсоқ дүние емес. Ал Құрама Штаттарында жарық көрген бүкіл әлемдегі ұлы адамдардың тізімінде Мұхаммед пайғамбарымыздың бірінші болып тұруы мұсылман қауымын мақтанышқа бөлеп отырмыз. Бұл дегеніміз Мұхаммед пайғамбарымыздың ілімі ұстанған бағыты адамзат баласының тарихи қалыптасуына өмірде кездесетін қарама қайшы құбылыстарға қарсы тұрып тура жолмен жүруде адамгершіліктің туын жоғары ұстауда ең ықпалды құдіреті күшті ілім екендігі дәлелденіп отыр. Сондықтан да елбасымыздың діни қозғалыстарды қолдап оның ішінде мұсылман дінінің дамуына жағдай жасап жер жерде мешіттердің ашылуына мән беруін жай нәрсе деп қарауға болмайды. Тәуелсіздік алғанымызға 15 жыл болды. Экономикамыз өсіп дамыған елдің қатарына қосыламыз деп ұрандатқанымызбен ұлттық идеологиямыздың рухымыздың төмен жағдайда екендігін біз бүгін жасыра алмаймыз. Елімізде сыбайлас жемқорлықтың етек алуы адамдардың бір біріне қатынаста мейірім шапағаттың азаюы үлкенді кішіні сыйламауы аталы сөз тыңдамайтын арсыздардың көбеюі осының бәрі елдің ішіндік тәрбие жұмысының нашарлығынан. Міне осы келеңсіз жағдайлармен күресте адамдардың ұлттық санасын оятуда әсіресе жастардың санасына адамгершілік және имандылық қасиеттерді қалыптастыруда мешіттің рөлі зор болмақ. Елдің еңсесі төмендеп тұрмыс тіршіліктің тұрып қатерлі кезінде кісілік танытып мешіт салуды қолға алу ерліктің үлкен адамгершіліктің белгісі. Оны айтуға ғана жеңіл. Қолмен ұстап бойымен көтерген адамға ауыр жұмыс екендігін біле отырып мешіттің алғашқы құрылысын бастаған Қазақстан Республикасының елтаңба авторы ауыл азаматы Жандарбек Мәлібек болса мешіт құрылысының бітіміне ұсыныс жасаған жалғастыруға мұрындық болған іскер басшы туған ауылына деген сүйіспеншіліктің арқасында қиыншылықтарға қарамастан табандылық таныта білген Қазақтелеком Қызылорда филиалының бас директоры Қазақстан Республикасы еңбегі сіңген байланысшы атағының иегері Сәлбек Балдабайұлының рөлі үлкен. Жақындағы ағайындардан атқан біздер ең алдымен үлкен талант иесі осында қатысып отқан Жандарбек Мәлібекұлына және облыстың байланыс жүйесіне әлеуметтік дамуына үлес қосып жүрген ел азаматы Сәлбек Балдабайұлына шексіз рахметімізді айтуға рұқсат етіңіздер. Бұл ұсыныста астанадағы қазақ технологиялық институттың ректоры профессор Досмағамбет Тынысбек, жерлестеріміз Алмасбаев Марат, Батырхан Әлиев, Әділбеков Асқар, шиелік бауырларымыз Исабай Ақсақал, Жетпісбай Тұңғышбай, Төменаяқтағы ағайындар Әділев Қалдыбек, Мұстафаев Алтынбай, Әбенов Болат, жергілікті ауыл басшылары Әзек Құстафбаева, Қоспанбетов Әбдірахман, Балтабаев Сәбит, тағы басқа да достар қысып қолдап
жан аямай жұмыс жасады. Бұл ағайындарға да ризашылығымызды береміз. Ал енді қанын ағайындар үлкен сәулетті болмаған мен осы ауылға жетерлік мешіт салынып кетті. Осы мешіт елдің бірлігін сақтайтын ағайынның ауыз бірлігіне қуат болады деген сенімдеміз. Бұл елдің өзіндік тарихы, өзіндік орны бар. Өткен кезеңде кешегі совет заманында қазақ елінің өсіп өркендеуіне үлес қосқан киелі жер. 1928 жылы құрылған алғаш кезінде шиелі, кейіннен 1938 жылдан бастап Жаңақорған ауданының құрамына кірген. Бұл елді мекеннің тұрғындары шамамен осыдан 250-300 жылдар бұрын Ұлытау өңірінен көшіп келген деседі. Оның тарихы өз алдына әңгіме. Бабаларымыздың қоныс таңдауында да бір көрегендіктің белгісі бар сияқты. Көп орданың астанасы болған Сығанақ қаласының жанында жаз жайлауы Қаратау бөктеріндегі Алашапан бұлағы, қыстауы Сырдария өзенінің жағасында Айдарды бөктеген тоғай. Бұл аймақтың бұлағының суы мөлдір, жері шұрайлы, малға жайлы көкорай шалғын болған. Елді мекеннің тіпті өңірдің тарихи қалыптасуына қырбан еңбек еткен Томпақ бабамыз Түркістанда да қалып құрған аға сұлтан дәрежесінде. Сол заманда Томпақтың ортазасы Құлажанның Күнісбегі, Әйнектің Әбдіраманы, Торжанның Құрманайы, Шопанның Өтегені ел билігінде сөзге жүрек шешілдігіменен шыншыл әріздер мен ел арасында болса жан 30-40 мыңдай қой ешкі, 1500 ірі қара, 1000 қаралы жылқы, 1500 гектардай жерді егістігі еленген. Сол жылдар осы жерден сәтсіздігіне келген Исаев әлі ел нордының егері қазақстан жоғарғы кеңесінің депутат Түлкібаева халифа кейіннен елін комсомол сыйлығының лауреаты республика жоғарғы кеңесінің депутаты КПСС-тің соңғы сезім делегаты болған Қыстаубаева Әзия тағы басқа еңбек қазақтары шыққан. Ауылдан 117 азамат Ұлы Отан соғысына қатысып, дұшпанмен жан аямай шайқасты. Біразы қан майданда ерлікпен қаза тапты. Ал ауылда қалған шал, кемпір, қыз, қырқын балалар еңбектегі ерліктің үлгісін көрсетті. Сол кезден қалған сөгілді трактордың үйінде отырған мынау қаншайым апамыз отыр осында, Құндызай апамыз отыр. Ер сол соғышындарында трактор айдап, ер адамдардан зор жұмыс істеген кісілердің көзі осында тірі. Бірнеше жеңгелеріміз, апаларымыз күйеулерін отан соғысына жіберіп, ауылда сол бір екі баланың қамышын өз жеке жағдайынан гөрі елдің, халықтың, сол балалардың бәрі төмен түспесін деп, ешқандай арттарына сөз ермей, осында өскен біздің апаларымыз болды. Ол қазақ әйелдердің ғана болды деген. Соның бір сөзбен ол алтын шаш, Әмірдайдың шешесі. Әмірдайдың отырды. Осы арада қолдан өзінің жерде. Осындай отадамды салымызды барлады. Бұл үйден бақтар Сатаев Мұрзабай жауырыны жерге тимеген. Аяулы апаларымыз жәхәмен шүкен өнер сайыстарында, көпшілік тойларда домбыра тартып, әнші қабанда үйелер таңдай ағысатын. Осы кішкентай ғана ауылдан шыққалы отырған Қызылорда облыстық энциклопедиясында 11 кісі енгелі отыр. Олардың ішінде көрініп тұрған қайраткерлері, Қазақстан жоғарғы кеңесінің депутаттары, әр саладан республикаға еңбегі сіңген қызметкерлер,
жоғары әскери атағы бар генералдар мен полковниктер және бірнеше ғылым докторлары бар. Олардың ішінде мына төмендегі азаматтар ерекше атап өтуге болады. Жорабек Матай 30 жасында аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы, Қазақстан компартиясы орталық комитетінің мүшесі, Алматы Қызылорда облыстық партия комитеттерінің бюро мүшесі, осы облыстарда облыстық кеңестің депутаты. Байекенов Болат Әбдірахман генерал-лейтенант, Қазақстан Республикасы қауіпсіздік комитетінің төрағасы, ішкі істер министрі, тағы басқа да жоғары лауазымдық қызметтерді атқарған. Алдарыңызда отырған Жандарбек Мәлібек, Қазақстан Республикасының елтаңба авторы, Өзбекстан Республикасына еңбегісінген мәдени қайраткер. Ауыл балаларының санасына білім бұлағын ашып, өмірге жолдама берген қадірінде қасиетті ұстаздарымыз Әлтай Аймағамбетов, Бәкір Алмасбаев, Нәлтай Елгенов ағайларымыздың еңбегін өз алдына көтерді. 2007 мекенінің халқы көп қиыншылықтарды бастан өткенде, кеше қалқозасын кезіндегі арасақтан, соғыс зардабы, соғыстан кейінгі кедейшілік, әсіресе еліміз егемендік алғаннан кейінгі нарық заманына бейімделе алмаушылық, осының бәрі оңай соққан жоқ. Бірақ халық соның бәріне төзді, қиындыққа қасқая қарсы оны жеңе білді. Құдайға шүкір, ел есейе бастады. Соның белгісі міне ауылда жаңа мешіт ашылып отыр. Мешіт алланың үйіне, құдайым осы мешіт қасиетті орын болсын, елді тәрбиелі орталыққа айналсын. Баршаңызға алланың ұрлы болсын.